Оралда облыстық тілдерді дамыту басқармасының әлеуметтік тапсырысы негізінде өткізілген дөңгелек үстелде жемқорлыққа қарсы күрес шаралары пысықталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес баршаға ортақ міндет деп аталған шараға қала мен аудандардағы тіл, мәдениет және спорт бөлімдерінің басшылары, сала мамандары қатысты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өз жолдауында Қазақстанның мемлекеттілігін нығайту жолындағы стратегиялық маңызды мәселелерді айқындап бергені мәлім. Қоғамды түбегейлі қайта өзгертудің бір жолы масылдық пен жемқорлықтың тамырына балта шабу. Жаңғыруға бағытталған 5 негізгі басымдылықты да белгілеп берді. Ендігі міндет осы құжатты алға тарта отырып, жұмыс жасау болып отыр. Жалпы қоғамның көзқарасын қалыптастыра отырып, сыбайлас жемқорлықтың кез келген көрінісіне мүлдем төзбеушілік қағидасын алға тарту. Жасалатқан шара бұл алдын алу бағытында. Сол себепті осы департаментпен бірлесіп түрлі бағытта шаралар ұйымдастырып жатыр. Бірақ та әлі де халықты насихат жұмысын жүргізу керек, халық білу керек, қаншалықты қандай шаралар, ол телефон доверие болсын, осындай анонимді дейміз ғой, құпия түрінде келіп ақпарат беру, осының барын біз халыққа жеткізе білу керекпіз. Оны әрине осындай дөңгелек үстелдер, форумдар, сонымен қатар бұқаралық ақпарат құралдары арқылы жеткізілу қажет. Сол себепті осындай дөңгелек үстелдердің ұйымдастыру тиімді деп есептейміз. Жемқорлықпен күрес тек уәкілетті орган қызметкерлері ғана емес, мемлекеттік мекемелер мен меншік нысанына қарамастан өзге де жеке тұлғалар атсалысса ғана заман дертіне тосқауыл қоюға әбден болады. Сыбайлас жемқорлықпен күресті әр адам өзінен бастағанда ғана тамырына балта шабылатыны анық. Бірінші кезекте мынау жемқорлықтың алдын алуға көмектесетін жағдай цифрландыру мәселесі. Себебі қазіргі таңда көптеген көрсетілетін мемлекеттік қызметтер электронды түрде қолжетімді. Оны мысалға көпшілігі енді халыққа қызмет көрсету орталықтары барып алады. Оған бармай ақ қарапайым қолымыздағы смартфондар арқылы көптеген қызметтер алуға мүмкіндік бар. Не болмаса жаңа айтқан үйіңізде ноутбук немесе дербес компьютер болса, соны қолданып оған жаңағы электронды цифрлы қолтаңбаны орнатып соны арқылы алу керек. Бұл жердегі ең бірінші жойылатын сыбайлас жемқорлық тәуекелі тікелей байланыстағы. Болашақ корпоративтік қоры жетекшілерінің мұрындық болуымен дәл осындай алдын алу шаралары бизнес өкілдерімен де өткізу жоспарда. Лоқпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Ильдар Аюпов, Ақжайық арнасы.